Гастриттің 6 белгісін білесіздер ме? Бәріңізге ассалаумағалейкум. Сіздермен керек арнасы. Видео басталмай тұрып, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп, өз пікіріңізді қалдыра кетіңіздер. Гастрит өте жағымсыз ауру. Бұл асқазанның шырышты қабығының қабынуы. Көптеген адамдар оның алғашқы белгілерін асқазанның бұзылуы немесе артық тамақтанудың салдары ретінде қабылдайды және дәрігерге бармайды. Негізі гастритті тек эндоскопиямен анықтайды. Дегенмен оны кейбір белгілеріне қарай анықтауға да болады. Іштің желденуі, асқазан көлемінің ұлғаюы бірнеше себебі бар. Және олардың көбісі қауіпсіз. Әр тамақтанған сайын ішіңіз желденетін болса, дәрігерге көрінгеніңіз абзал. Асқазан қыжылы, гастрит кезінде хеликобактер пилори бактериялары өте көп болады. Әдетте асқазан тағамды сіңіру үшін қышқыл бөледі. Сонымен бірге қабырғаларды зақымданудан қорғайтын арнайы май шығарады. Бактериялар табиғи қорғаныс өндірісін бұзуы, ферменттердің белсенділігін өзгертуі мүмкін. Егер асқорту жолындағы қыжыл жиі мазаласа, ол ұзақ уақытқа созылса, дәрігерге жүгінгеніңіз дұрыс болады. Тез тойыну. Аз тамаққа тойып қалатын болсаңыз, бұл да аса жағымды белгі емес. Себебі бұл аурудың симптомы болуы мүмкін. Гастрит кезінде асқазанға газ дауа толып қалады. Бұл сіздің тез тойып қалатыныңыздың себебі. B12 витаминінің тапшылығы. Бұл витамин денсаулықты және ағза қуатының қалыпты деңгейін сақтау үшін қажет. Әдетте бұл витаминді біз ет, жұмыртқа, сүт өнімдері арқылы аламыз. Бірақ хеликобактер пилори бактериясы ағзаның осы витаминді оқшаулау қабілетін бұзуы мүмкін. Салмақ жоғалту. Ол көбіне дискомфорт салдарынан, ауырлық сезімі, жүрек айнуы, ентігуден болады. Сонымен қатар тәбеттің төмендеуі мен тез тойып қалу да салмақтың жоғалуына келеді. Егер арнайы күш сұмсамай, салмақ жоғалта бастасаңыз, дәрігерге қаралғаның жөн болады. Жүрек айнуы. Жүрек айнуы гастриттің тағы бір белгісі. Бұл симптом көбінесе асқазанның бұзылуымен бірге жүреді. Жиі жүрегіңіз айнса, ертерек ем алғаныңыз дұрыс. Егер сізге ақпарат ұнаған болса, өз пікіріңізді қалдырып, видеоны бағалай кетіңіздер. Денсаулығыңыз мықты болсын.